Құрметті достар, бұл жолғы черный ящик басқаша форматта. Яғни задание орындау үшін тағы да бір задание орындау керек. Сіздерде уақыт бар, мына жерге заданияларыңызды жазып кетіңіздер. Олай болса, барлықтарыңызға сәттілік. Давай. Достар, черный ящик екінші сезоны, бүгін бірінші күні, ал бүгінгі задание кімге түсетінін бірге анықтайтын боламыз. Кеттік. Давай, давай, давай. Давай. Айманова 71. Ол просто адрес пен нөмір жазылып тұр ғой енді. А, менің түсінгенімше, менің заданием осы жерде тұр. Иә, осы жерден алып кетесің ғой, қысқасы. Арухан екеуміз открывашка болған жоқпыз. Бұл не деген қуаныш? Бұл не деген бақыт? Білмеймін қандай екен, бірақ қорқып тұрмын. Аптека, стоматолог. Ей, есің жи, ей, сен барыс емессің бе? Финалда мені ұтып алдың ба? Финалда ұтып алсаң, мынаны фигня саған. Жүр, давай. Е, давай, жиги, жиги, давай, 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 давай. Короче, Бағдәулет кіріп кет. А? Не болды? Сен жыласын ана мынау деп. Не? Сен жыласын дейді сал, сен деп қуамын. Керек болады. Ей, Арухан енді кім Бағдәулет бүйтетін сияқты. Сәлем, достар, домалақ бастап күліп түлсін. Не понимаю, что происходит с современной молодежью. Почему? Черный ящик екінші сезон біз бастаймыз. Oh, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Cold, these brothers. Бірінші задание Бақошқа түсті. Ал, кеттік, ал. Давай. Айманова 71. Ол просто адрес пен нөмір жазылып тұр ғой енді. Короче, сенің заданиең сол адресте. Так, тапсырманы алды, енді тапсырманы орындауға бара жатыр. Не болады, қандай қызықтар, не істейді? Бірге болыңыздар, бірге көреміз. Oh, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike. Кез келген әңгіме Джоджомен қызығырақ. Die, ride or die, ride or die, ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by Ал, кеттік, ола. Задание салған шығарсыңдар деп. Удачи. Алдың ба? Давай, давай, давай. Просто адрес пен нөмір жазылып тұр ғой енді. Достар, Айманова 71-ге келдім. Аптека, стоматология деп тұр. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Арухан екеуміз открывашка болған жоқпыз. Бұл не деген қуаныш, бұл не деген бақыт. Көзін жабамыз ба? Открывашка қиын болайын деп тұр. Алдың ба? Сәттілік, Бақылық. Айманова 71. Ол просто адрес пен нөмір жазылып тұр ғой енді. Мына жігіттен қазір машинаға мінбек шаршатып жіберді ғой, миды аш. Ей, жапшай аузыңды, сыбы болды, ей, Ой, балалардың көңіл күйі күшті. А біз бастап кеттік черный ящикті. Ал, құрметті достар, Бақалек заданияны алды, енді қазір соны орындауға бар. Ал, Бақалек, сәттілік, рана. Е, вообще қорқып тұрған жоқсың ғой сен, е? Білмеймін ғой, бірақ мен задание алу үшін задание орындау керек дейді да. Соны түсінбей жатырмын. Алдыңғыдай маған түсіп қалмай жүреді. Открывашкаға сатты. Бірінші мен болдым. Не болды? Жігіттер дайын. Иә. Бақалектің заданиясын орындауға келдік. Айдала. Мидала. Мидала. Айналаны бір көрсетші. Бақалек, саған сәттілік, родной. Бречки, тепшки, бәтіңке. Оу, бречке, шауып кел, сен барып кел.